Алло? Ой. Абонент байланыс аясынан тыс жерде, немесе кейінірек хабарласыңыз. Әй, жарайды. Қазір. 200 метрден кейін оңға бұрылыңыз. Жоқ, мен дауысым келмейтін сияқты. Десе де, қымбатты көрермен, осы дауысты күніне бірнеше мәрте еститініміз рас. Ал оның иесі дәл қазір біздің студиямызда диктор Бибігүл Керімова ханым келіп отыр. Таңшолпанның бүгінгі мейманы. Қош келдіңіз. Қош келдік. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Ұйқы қанды ғой? Ұйқы қанды. Елордамыздың ауа райы қалай болып тұр? Суықтау. Десе де біздің студия? Оңтүстіктің адамдарына суық, бірақ сіздердің студия өзінің жылылығымен баурап алды деп ойлаймын. Ой, рахмет. Иә, жалпы айтып жатырмыз ғой, енді күнде сіздің дауысыңызды күнделікті естиміз. Жалпы ұшаққа отырған кезде, ұшақтан түсе салып, жақыныңызды картадан іздеген кезде, сөйтіп оны тапқаннан кейін хабарласқан кезде, жалпы барлық жерде сіздің дауысыңызды естіп жатамыз. Иә. Енді өзіңіз бір кісіге хабарласқан кезде, ол кісі байланыс аясында тіс болып қалса, немесе картада жүрген кезде өз дауысыңызды өзіңіз естігеніңізде қандай сезімде боласыз? Біріншіден үйреніп қалдым. Екіншіден мен де адам баласымын, мен де ашуланам. Анау карта оңға бұрыл, солға бұрыл деп өзінің жеткен жеріңді бір алып келмейді ғой, иә? Айландырып алып келеді сол кезде. Мен де ашуланам. Ай, қоймай қойдың ғой, Бибігүл деген сияқты. Неге бұны дұрыс айтпаған? Мама, әзілдеймін. Бибігүл қызмет көрсету аясынан тыс жерде кейінірек хабарласыңыз. Оның қолы бос емес деген сияқты қосып, әлі күнге дейін алданып қалып жатады. Мәссаған. Сіз енді анаңызды өзіңіз тілге тиек етіп қалдыңыз. Жалпы анаңызды да, балаңызды да осы дыбыстауға үйретіп қойған екенсіз. Олар да қазір... Ондай өнерім бар. Жалпы анам қазір менің конкурентімде деп қалдыңыз. Конкурентім жарнаманы оқыған кезде, қазіргі таңда бұл ниша бізде негізі бостау сәл. Бәрі жүргізушілікке өзіңіз сияқты соған талпынады, ал дикторлыққа көбісі бара бермейді. Қиын деп ойлайды, не болмаса ақша жағына мүмкін аздау деп ойлайды. Ал мен анамды үйреттім, бұл қазіргі таңда мынау қаймақ, немесе шай, сондай бір жарнамалардың дауысына кәдімгідей аналардың дауысы керек болады. Сол кезде қазір менің конкурентім мамам бір жарнамаға барған кезде мен өтпей сол кісі өтіп кеткен. Содан кейін айтамын ғой, менің тікелей конкурентім сіз болдыңыз ғой деп. Және балам. Балам көптеген компанияларды қазір дыбыстап жүр. 12-де. Екі балам бар, екеуі де дыбыстайды. Кішісі 5-те. 5-і гендер патиде оқу қазір өте бір модаға айналды. Жынысты білу деген, иә, соны кәдімгі бала оқысын деп жатады. Сол кезде балама да оқытып қойған. Микрофонмен жұмысты қалай оқу, оның техникасын білетін болса, кез келген адамды үйретуге болады деп ойлаймын. Соның дәлелі. Мен өзім дәлелдегім келді. Енді менде өзімде мектеп қой, бірақ мен соны бірінші өзім көріп, сол мен қолымнан келе ме, осыған жауап беріп, кейінірек басқа біреулерге көрейін дедім. Оқытып, тәжірибесін алмасып. Ал жақсы, сіз анаңызды оқыттыңыз, балаңызды үйретіп қойдыңыз. Ал сіз қайда оқыдыңыз? Мен Мәскеуде. Мен негізі білім алғаннан еш шаршамаймын. Қазірдің өзінде бір мобилография қазір трендке айналды ғой. Сол Астанаға келіп соны да үйреніп жатырмын. Ал бұрын Мәскеуге барғым келді. Мәскеуге барып, сол жерде менің енді оқытушыларым мықты-мықты адамдар, өздеріңіздің сүйіп тыңдайтын, көретін Ольга Зубкова, олан Анджелина Джолидің дауысы деген сияқты, сол сияқты кісілер бізге сабақ берді. Енді олардың дәрісінен кейін менің өмірім, айтып жатады ғой, 180 градусқа өзгерді. Өйткені біз ол жерде жай ғана жарнамаларды ғана дыбыстауды үйренген жоқ, біз кәдімгі ойындар бар ғой, телефондағы ойындарды қалай дыбыстау керек, не болмаса приложение, соның құрылғыларды қалай дыбыстау керек, ұйықтататын, мысалы, ұйқыға келетін заттар болады, оны қалай дыбыстау керек, оның өзінің бір қызық жайттары бар, оны қалай оқу керек, кино, мультфильм деген сияқты, өзінің қырсырлары көп, соны үйрендік. Қырсырлар деп қалдыңыз, иә? Бір дауысты, бірнеше дауысқа құбылту жайлы айтып беріңізші, ол қалай болады? Ол регистрді ауыстырамыз, ол құпия емес. Сіз де ауыстыра аласыз, мен де. Мәссаған. Иә. Әзілдесуге болады. Регистрді ауыстыра аласыз, мысалы, кез келген бір сөзді алайық. Алма, иә? Жоғарғы. Сосын ортаңғыға алма,
төменгіге алма, көрдіңіз ба? Үшеу ауыстырады. Осы үшеуімен ойнау арқылы дубляж актерлары, негізі дубляжда бір актер үш-төрт дауысты алады. Қыздың дауысын аламын, мен апаның дауысын аламын не болмаса деген сияқты. Кей кезде бір жарнамаларда ұлдың дауысын алып жатамыз. Маған әдетте, ана менің атым Қожа ұнайды. Бұрын соны көретімін анау. Біреудің атын қоятын болса, осылай деген сияқты бар ғой. Аты жақсы, менің атымды қызық қойған деген бір сәті бар. Айнаға қарап отырып, айнаға қарап отырып, монологтағы күрсінуі бар. Сол бұрынғы кинолар маған қаттырақ, көбірек ұнайды. Өйткені ол жақта дыбыс, дауыстың кәдімгідей ойнақы. Профессионалды тұрғыда олар жақсы жасалған. Тамаша. Енді қымбатты көрермен, біздің қонағымыз, ойлаңыздаршы, бір осындай бір үлкен дүниені алған кезде микрофонның алдына 7 сағат тапжылмай отыра алған екен. Иә, рекорд. 7 сағат. Негізі бір 30 секундтық роликті оқу жарнамаларды, ол бір бөлік дүние. Келдің, оқыдың, ал 7 сағат отыру осы үлкен жоба болды. Оны Құдай қаласа айтамыз. Сол кезде 7 сағат орнымыздан тапжылмай оқу керек болды. Ол жерде отырысың да өзгермеу керек. Микрофон алдында сәл енді шаршағаннан кейін кішкене бір дейсің ғой, жоқ, ол да болмайды. Қайтадан қалай отырдың, сол қалыпта болу керек деген сияқты. Енді су ішіп, әрине, тез бір минутқа шығып келуге болады, ал негізі 7 сағат тапжылмай оқыдық. Ал ең қысқа оқыған жарнамаңыз немесе сіздің... Енді жарнамалар олар бөлініп тұрады ғой. Мысал, сіздердің де телеарналарда 6 секунд, 15, 30, 45 болып бөлінеді. Енді ең қысқасы ол бірақ сөз болған. Оны мен жарнамаламай қойын, сіздерге болмай. Бір ғана сөз? Бір ғана сөз, соның өзің ғана айту керек болды, бірақ сол бір ғана сөз ол липсинг дубляж болды. Липсинг дегенде менің ол оқып жатқан актермен менің дыбыстауым екеу бірге келу керек болды. Соның өзін біз бір 15 минуттай жаздық, бірақ сөздің. Өйткені оның демі мен оның демі, ол көзін қасын көтерсе, мен де көтеруім керек болды. Яғни ол біріне бір актер мен дыбыс бір-бірін табу керек болды. Жаңа енді өзіңізде айтып қалдыңыз ғой, эфирден тыс. Қазіргі уақытта ерлердің дауысы сұранысқа ие, яғни көп жағдайда жетпей жатады. Ал негізінде көбінесе сұранысқа әйелдің дауысы ма, жоқ ер адамның дауысы ма? Енді қараңыз, өзіңіз бағана басында бағдарламаның айттыңыз, ұшаққа отырған кезде не болмаса жиде вокзал, сол жерде не үшін әйел азаматтың дауысы? Енді бізге ол әйел азаматы ана, сенім білдіруге болады, қорқыныштан арылуға болады деген сияқты болғаннан кейін әйел адамның дауысы болады. Ал сіздердің арналар сияқты, басқа да арналарда негізі ер адамның дауыстары болады. Бренд дауыс дейміз ғой. Сол себептен бұл жерде біз тепе-тең тұрған сияқтымыз негізі. Қазақстан ұлттық телеарнасы. Міне, көрдіңіз ба, ол ер азаматтың дауысы. Ал бағанағыдай мен сіздерді қош келдіңіздер деген сияқты банкке барған кезде, мысалы, менің дауыстарым бір дауысым бір 80% банктерде жарнамаланып, мынандай терезеге келіңіз, 5-ші талон, 3-ші терезеге келіңіз деп айтылып жатады. Ол жерде енді сенім білдіруге болады, банкке бәрі ашушан келеді кей кезде. Сіздің дауысыңыз дейсі, рахаттанып қалады дейсі. Сондай бір оймен жасалған, енді білмеймін, рахаттана ма, рахаттанбай ма, оны халық айтады. Ал жалпы әншілер жаңадан бір әнді алған кезде, ол әнді бір ай зерттеуі мүмкін, үш ай бойы оның жүрегіне қондыруы мүмкін. Ол сол әнді алғаннан кейін, бір жылдан кейін орындау мүмкін. Ал сізге жарнама, немесе осындай дубляж келген кезде сіздің жүрегіңізге қанша уақытта қонады? Өте орынды сұрақ қойдыңыз. Негізі маған бір 5 минуттың өзі жетеді, 5 емес 3 минуттың өзі. Біз дикцияға келмес бұрын, бір нәрсені жарнамаламас бұрын, мәтінге қарағанда ой қиялымыз, негізі ең жүйрік не ол? Ол ой. Мен нені дыбыстап жатырмын? Балаға арналған жүргек ба? Демек, менің дауысым да сол балаға арналған ананың дауысы, жүргектің дауысы, соны дыбыстауым керек. Егер, мысалы, мен жақында енді білесіздер, бір көліктің дауысы болдым, ішіне кірген кезде сол көлікте дыбысталам. Сол көлікке отырғанда енді қалай мен ананың дауысын қойсам, келмей қалады, иә? Мен оған бір енді пафос, сондай бір қосуым керек болды. Сол себептен кішкене ой қиялымды жұмыс істетуім керек. Мен сол көліктің ішінде отырмын. Қандай дауыс ол жерде? Ол жерде мынандай дауыс болу керек деген сияқты болады ғой. Көрдіңіз бе? Ойнатамыз. Яғни ой қиялыма қараймын, соған қарай дыбысталады. Мәссаған, тамаша. Бір 2-3 минут жетеді. Ал енді жалпы кез келген адамның бойынан
Дауысты осылай сіздікіндей қылып шығаруға бола ма? Арғақты, әдемі қылып. Әрине болады. Және кез келген адам енді аратыр емес қой. Десе де көпшіліктің алдына шығуға қорқып жатады. Сіз сол қорқыныштан арылуға қалай көмектесесіз? Енді бірінші сұрағыңыз кез келген адамнан шығаруға болады. Біріншіден оған тәжірибе керек. Оны кәдімгі айтқан дүниелерді қайталау керек. Ол енді бір күлкін қалай айтсам болады? Күлкілі естілуі мүмкін. Тапсырмалар үшін мысалы біз артикуляциямен жұмыс жасаймыз. Демнен бастаймыз. Артикуляциямыз дұрыс болу керек. Оған біздің қол іс-әрекетіміз, қол, иә, мимикамыз бәрі жинақы болу керек. Біз соны игерген кезде, мен қазір сіз айтып жатырмын, мысалы, біріншіден, екіншіден деген кезде сіз осыны есіңізге сақтайсыз. Менің айтқанымнан бұрын. Ал екінші, негізі оратор көпшілік алдында сөйлеу өлімнен кейінгі екінші орындағы қорқыныш деп аталады екен. Өйткені бәрі қолдары, алақандары терлеп, аяқтары дірілдеп, тізелер бір-біріне қалай бір дірілдеп бастайды дейді ғой, бой салқындатады, денең салқындап кетеді. Одан арылу үшін сіз стрессті бойыңыздағы жою керек. Осы жерде ең керемет лайфхактың бірі денеңізді қатты жинап алып, сосын оны босатамыз, яғни босатамыз. Екіншіден терең дем алып, демді тез ғана шығарып ұстамау керек, демеу керек. Баяу, осы жақсы көмектеседі. Яғни ораторлық көпшілік алдында сөйлейтін адам осы есіктің артында ер азаматтар болса, отырып-тұрып, бір бокстасып, не болмаса, қатты күліп, ойнап, артикуляциясын жұмыс жасатып, секіріп алып болса, онда мына жерде бар ғой көпшілігі. Бүйтіп отырады, бұлай отырады, өзінің бір киіміне тұрып, аяғын дірілдейді, ол бір бөлек, шашын он рет ұстайды деген сияқты, ол адамның өзіне білінбейтін стресс. Ол болмау үшін сол стрессті сіз не болмаса өстіп эфирдің алдындағы жасайсыз, не болмаса эфирдің сыртында алдын ала жаса боласыз. Тамаша, тамаша. Енді жүргізуші мен диктордың айырмашылығы. Керемет айырмашылық бар. Жүргізушіде плюс ретінде сіздер танымалсыздар. Сізді көрген адам, о, бега келе жатыр деген сияқты. Ал мен енді кадрдың сыртындағы адамбыз, бізді біле бермейді ешкім. Екіншіден жүргізуші негізі тілінің мүксі болса да жүргізе алады. Ода харизма болса, ол жеткілікті. Яғни сіз, біз енді көп қой әншілеріміздің арасында, эфирге шыққан адамдардың арасында ырға тілі келмейтін жүргізушілер бар. Я айтпай қояйын. Ресейде де бар. Жоқ, менікі келеді ыр. Сіздікі не? Ресейде де бар мысалы. Олар ырға тілі келмесе де, өздеріңіз байқайсыздар, жүргізе береді. Оларда харизма деген мықты болып тұрады. Ал диктор ондай қателікке жол бермеу керек. Мысалы, мен кез келген бір жарнаманы айтатын болсам, қош келдіңіздер Қазақстан ұлттық арнасына дейтін болсам, мен диктор болсам, қош келдіңіздер Қазақстан ұлттық арнасына десем, мені ешқандай бір канал қабылдамайды, көрдіңіз ба? Сол себептен диктор ол қателікке, ол әр әрпі болу керек, артикуляциялық жаттығулар тура болу керек, ода кәдімгі бәрі сақадай сай болу керек. А жүргізушіге харизмасы болса, болды сол жеткілікті деп ойлаймын. Демек, мен айта берем осылайды, лығыр. Менде харизма бал. Иә, сондай болып тұр еді. Негізі көп біздің арамызда, мен білетін жүргізушілердің арасында ырға кәдімгі тілі келмейтіндер. Ал енді өзіңіз де айтып қалдыңыз ғой жаңа, мен тез бейімделемін деп. Мен сізге қазір осы біздің көрермендерге таң сауалды мінекей жолдадық, Кинестер рекордтар жайлы. Соны сіз оқып дайындап алыңыз, ауылға дейін. Енді қымбатты көрермен, осы таң сауалды жүргізуші емес, нағыз диктордың өзі, дубляж актері қалай сіздерге оқып береді екен, дәл қазір осы арқылы, суфлер арқылы біз тексеретін боламыз. А, суфлермен, иә? Немесе тәртейіп қалып едік, көзіміз жетпейді деп па? Қазір. Немесе қағазын оқып берсеңіз болады. Қағазын өшірге дейін ғана оқу керек. Жақсы. Ал, дайынсыз ғой? Дайынмын. Міне. Ал, құрметті көрермен, тыңдайық. Қадірлі көрермен, таңғы сауалға да кезек келді. Өздеріңізге мәлім, елімізде Гиннес рекордтар кітабы бар. Дәл осы отандық анықтамалыққа Таң Шолпан студиясында қандай рекордтар тіркелді? Сұрақты көрермендер біледі деп ойлаймын. Әрі қарай ешқандай сөз жоқ. Өйткені мен парақты мына жерге ауыстыруым керек. Біз сіздің даусыңызды естіп, тыңдап отыра бергіміз келіп тұр. Бәрін оқып беріңізші деді. Бәрін сіз үшін оқып берейін ба? Мәссаған. Енді біріншіден
азанда мен оянғанымен менің даусым әлі ұйықтап жатыр. Оны ояту керек. Ол үшін мен сағат 5-те тұрып, ән айтуым керек еді, лирикалық әндерді. Мен енді шыны керек олай жасаған жоқпын. Ал мен таңертең тұра салып ән айтамын. Көрдіңіздер, құрметтеріңіз. Осы дауысты ояту үшін қанша еңбек жасалады. Сіздер үшін бәрі дейсіз ғой, иә? Сондай іс-әрекеттер болу керек, еңбектену керек. Енді мен студияға келгеннен кейін зар илеп келдім осы жерге, сіздер шақырғаннан кейін. Ой, рахмет сізге. Рахмет шақырғандарыңызға көп. Ал енді бізде мультиктер бар екен. Аха. Соны көрсетейік, сосын осы жерде отырып сізбен бірге дыбыстап көрейік. Иә, қай жерге қараймыз? Қазір LED экраннан немесе телеарнадан шығады. Ал енді бұл Коко мультфильмі бар. Оның бір көріп алайық, сосын дыбыстап. Сөзі жоқ. Сөз жоқ, өзіміз Таңшолпан бағдарламасына қатыстығып, импровизациямен. Жақсы, жақсы, аха. Ал, көріп алдыңыз ғой? Сіз менімен дыбыстайсыз, е? Мен үлкен кісіні, жаңа сіз жүгіріп келе жатқан қызды. Келістік, аха. Ал, кеттік көрейік, басынан берейік. Сіз бастайсыз. Бека, мен саған айттым ғой, шай қайда деп. Мені қашаннан бері Бека дейтін болғасын. Қалай, бүгін дәл қазір осыдан не үшін менің айтқанымды тыңдамайсың? Әй, Бека, сенің атың шынымен де Бека ғой. Бексултан, араласпашы, мен шай сұрап тұрмын. Шайды қаз береміз, Ричте Ахмат дей осында. Осыдан эфирге келген кезде маған шай дайындамасаң, сенді жүгірмек қоймай қойдың ғой, мен шай сұрап тұрмын, бар болғаны жай ғана шай. Сен шай ішпейсің, кофе ішет, иә. Бұлар кофе ішет ғой. Кеттік, олай болатын болса, Таңшолпанда маған шай беру болса, басқа каналға шай ішуге барамын. Жоқ. Жүгірдік, кеттік, Бека, қалма, қалма. Сенде шай ішіп қалатын боласың. Кеттік енді, мен саған айтып тұрмын ғой. Жүгірсей шартымнан. Тамаша, тамаша. Міне, құрметті көрермен, тағы да бізде мультфильм бар екен. А, тағы да қинайсыздар ма? Екіншісі бар екен, тағы да қинап көрейік. Бұл, енді кофе ішпейміз, е? Кеттік. Сіз баласыз, мен кемпірмін, е? Жақсы. Әже, сіз әлі ұйықтап жатсыз ба? Дауысыңызды оятуыңыз керек. Әже, тұрсаңыз. Есіңде ме? 2024 жыл Таңшолпан бағдарламасында маған шай бермегенің. Әже, әлі есіңізде мені. Жоқ, сен гитараны тоқтай тұрсайш. Маған шай бересің ба, бермейсің? Әже, сіз кофе ішесіз деп қашанға айтам. Әже. Бека, батамды алмай кететін болдың. Мынау кімнің сүйреті? Маған ұқсап тұрған сияқты ғой. Сізге сол кезде шай бермей кеткен бетіне шапалақ берген жігіт қой, есіңізде ме, әже? А, менің есіме түсті. Осы дейсің ғой, иә? иә. Қап бәлем, ана дүниеде болса да мен сені табам. Ал, біз кофе алып келдік, әже, кофе ішіңіз. Арманның орындалғаны дегені осы ғой. иә, армандар орындала берсін. Армандар орындала берсін. Сізге алғыс білдіреміз тағы. Көп рахмет. Өте тамаша сұхбат болды. Әрдайым жұмысыңызға шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет. Сіздің дауысыңызды естіп жүре берейік. Иә, мен енді, мен ұрыспаңыздар, сөкпеңіздер, көп жерде мен ұрысып жатып, әй бәлем, осы қызды тапсам болды, мен осылай жасайтын едім, қазір Инстаграм парақшада бар ғой. Енді, менің күнәм жоқ қой жерде, интернет желісі басқа жерге алып барады, ол жерде менің даусым ғана деп айтқым келеді, әйтпесе көбісі түсінбей мені ұрысқысы келіп жатады, ұрғысы келіп жатады. Тамаша. Ал, ендіше мен диктор сияқты айтайын, сіз жүргізуші сияқты арнадан алыстамаңыздар деп айтайын бірге. Құрметті телекөрермен, Қазақстан ұлттық телеарнасынан алыстамаңыздар. Енді сіз дәл осы текст айтып берсеңіз. Құрметті көрермен, Таңшолпан бағдарламасы эфирден алыстамаңыздар. Беу шіркін, алыстамаңыздар.